Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Бүгінгі біздің сұхбатымыз сенім және сана тақырыбында. Бүгін бізде қонақта Республикалық ақпараттық насихат тобының мүшесі, Балаби Қари Құран жаттау орталығының директоры, исламтанушы Арман Қуанышбаев ұстазымыз келіп отыр. Қош келдіңіз, Әриге лезде сұраққа көшсек, мүмкіндігінше. Бүгінде жалпылама сенім ұғымын қалай түсіндіресіз? Шынайы сенім дегеніміз не? Неден басталады сәйкесінше? Қазіргі кезде енді мынау адамдар шынайы сенім деген ұғымды расында да кейде бір дұрыс түсіне алмай қалып жатқан сияқты көрінеміз. Өйткені осы сенім түсінігін көпшілік адамдар құндылық екенін ұмытып кетеді. Бәлки сенімді көп адамдар бір өмірлік қағидатқа қосып тастай салады. Негізі сенім бұл сенім наным, бұл өмірді қағидат емес. Өмірді қағидат ол сенім нанымнан шыққан фиқ ережелері, мысалы енді жүріс-тұрыс заңдылықтар. Ал сенім наным ол бірінші орында ол адамның ішкі жан дүниесінің құндылығы. Ендеше сенім дегеніміз бұл суық, мынаны жасау керек, мынаны жасамау керек, мынау олай, мынау олай деген бір жай ғана қағидат емес. Бәлки адам өмірін құнды қылатын, жүрегіңізге нұр сыйлайтын, өміріңізге энергия сыйлайтын құндылық болуы қажет. Сол үшін шынайы сенім деген ол сізге энергия, қуат беретін, өміріңізге нұр сыйлап, жарық беретін. Ол туралы айтқан кезінде көзіңізден от шығатындай дәрежеде, жүзіңіз керемет бұл нұрланатын дәрежеде айтылатын жүрек жарты құндылығыңыз болу қажет. Жаңа сөзіңізді айтып қалдыңыз, белгілі бір қағидаға қатып қалмаған дүние, сәйкесінше осы ақылды қолданбай дінге соқыр еру қаншалықты мәселе қауіпті? Негізі біздің мынау иман деп айтамыз, сенім дейміз. Оның ішінде тек ақыл қолданылмайды. Және керісінше тек қана жүрек те қолданылмайды. Бәлки екеуіне де орын бар. Бір адам ойлайтын шығар, имандылық бұл тек қана жүректің ішінде болу керек, оған ақыл қосылмайды, оған білім қосылмайды деп. Жоқ, керісінше Абай атамыз иман дегенді түсіндіргенде иман яқини, иман тақлиди деп түсіндіреді. Соны шарх қылып түсінсеңіз, ғалымдарымыздың айтқанын оқып көрсеңіз, адам бірінші орында иманға ақыл біліммен жетіп, оны жүрегінің төрінен қабылдайды. Яғни екеуі бір-біріне келу керек. Сол үшін әл-иману, біз енді бала кезден жаттатқан дүниеміз бар, мынау ғылым халдарда, бұны Ыбырай Алтынсарин атамыз да өзінің балаларына жаттатқан өзінің очерктерінде келеді. Одан бөлек те осы қазақтың даласындағы бүкіл моллалардың айтқан осы сөз бар еді. Әл-иману иқрарун бил лисани ва тасдиқун бил қалб деп айтады. Осыны әуел бастан бабаларымыз бізге мынау қазақ халқындағы дәстүри дінімізде осылай жаттатып өткен. Иман бұл тілменен жүрегіңдегіні айтып, оны жүрекпенен бекіту деп айтады. Ал енді тек қана ақыл санаға салып қойып өзіңіз айтпақшы, суық қаны оны қабылдау, бұл әлбетте әсіретін діншілдікке, діни жаңағыдай алауыздық алып барады. Мәселен, қазір қоғамдағы бір үлкен бір резонанс туғызатын мәселе бар. Енді өкінішке орай барлық әлемдегі проблема болып жатқан шығар, осы белгілі бір теріс ағымдардың пайда болуы. Сәйкесінше осы ұлттық құндылықтардың жоғалуы, немесе дін мен дәстүрдің ара қатынасы жалпыға шекарасы сызылған бір нормалар бар ма? Баяндап өтсеңіз, қандай болу керек? Расында да енді дін мен дәстүр бұл қай халықта да өзіндік мынау өмірге деген халықтың бір реңін беретін
сондай бір ерекшеліктері әр халықтың. Әйтсе де біздің қазақ халқы осы ислам дініменен өзінің қазақы дәстүрі екеуі бір-бірімен ажырамас бір ерекше құндылықтар. Өйткені біздің қазақтың даласында сондай бір дәуірлер өтті. Бүкіл діни кітаптардың барлығы жойылып, діни орталықтардың барлығы советтің дәуірінде әсіресе қатты жаңағыдегі әртүрлі заттарға айналдырып, жаңағыдегі қоймаларға, құлыптарға, жаңағы адамдар барып отыратын мәдени орындарға айналдырып, мешіт, медреселердің бәрі жойылды, молдалардың барлығы айдауға кетіп өлтірілді. Міне осындай бір тоқырау заманда халқымыз ішіндегі діни құндылығын дәстүр аясында сақтап қалды. Мысалы, баланың тұсау кесуі, шілдехана, бесікке салуы, құлағына азан шалып, азан айтуы, тіпті үйленгеннен неке қидыруы, ең соңғы осы өмірден қоштасып бара жатқандағы жаназасы. Оның барлығы бізде халықта дәстүр болып қалғанменен, мұны дін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге үйретіп кеткен, бұл біздің рухани құндылығымызда еді. Сондықтан біздің қазақ халқының мынау кісінің осы дүниеге келіп, дүниеге кеткенге дейінгі аралықтағы жасалатын көп істерінің көпшілігі бұл діннен ажырамайтындай дәрежедегі байлықтарымыз. Дәстүріміздің өзінде белгілі бір дәрежеде ислами құндылықтар де қайнасқан дейсіз ғой, иә? Әрине, ажырамайтындай дәрежеде. Кейде мәселен осы өзіміздің ата-бабамыз ұстанып келе жатқан немесе қазіргі таңда енді бір дәстүрлі ислам бағыты дейміз бе, сондай бір жағдайға жетті деген, бірақ айтып өтпесек болмайды. Сәйкесінше осы дәстүрлі ислам бағытын ұстанатын кейбір мешіт жамағатының өзі ұлттық руханиятқа байланысты шаралардан, мәдени жиындардан шектеп жатады. Енді бір белгілі бір дәрежеде қарсылық танытып жатқан жөн жоқ, бірақ керісінше атсалысып жатқан ешқандай бір көлеңкесі көрінмейді. Бұл олардың жаңағы дінді ұстануда тым шектен шығуы, яғни әсіре діншілдікке байланысты деп ойлайсыз ба? Немесе жалпы әсіресе діншілдік пен осы сақтық арасындағы былай бір белгілі бір дәрежедегі арасын қалай ажыратуға болатыны дегендей сөз болсаңыз. Енді біріншіден әсіре діншілдік пен сақтықты екеуін қойып алсақ сұраққа. Әсіре діншілдік дегеніміз бұл енді пайғамбарымыздың өзі тыйым салған дүние. Әл-ғулу фид-дин деп айтады. Пайғамбарымыздың өзі әсем сөзі бар. Мына біздің дініміз өте үлкен, кең дін. Оған келген кезінде жұмсақтықпен келіңіз. Өйткені апырақтаған адам, яғни жұмсақтық танытпай, жаңа қаттылық жасаған адам жететін жеріне жете алмайды, астындағы атын қалдырмайды деген сөз бар. Ал енді сақтық дегеніміз әлбетте байсалдылықпен келу. Тіпті пайғамбарымыз намаздың өзіне жүгіріп келме деп айтады. Азан естіп, тіпті намазда имам бастап кетсе де, мешітке кіріп келе жатқаны байсалдылықпен кел, әр қадамыңды асықпай бас деп айтады. Бұл дінді ұстануда да дәл осылай. Мұсылмандық әсті дегенде сөз бар халқымызда. Сол үшін ислам дінінде бұл әсіре діншілдік жақсы қаралынбайды. Діндегі бір жаңағы тіпті дін бұзарлыққа шейін алып барады. Бұл халыққа жақсы ескерту болса екен дейміз. Ал енді мынау діни шаралар бөлек, мәдени немесе мынау ұлттық мәселесіндегі шараларға айтатын дүниеміз, әрине бұл халқымыздың әлі де өзінің тарихын, әлі де халқымыздың өзіндегі мынау салт дәстүрдегі мән мағынасını халқымыз әлі жіті түсіне алмай жатқандай көрінеді. Бұл тек қана мешіт жамағаты емес. Жаңа біреулер айтуы мүмкін шығар, мынау мешіт жамағаты, мынау дәстүрлі дін ұстанушылардың өздері кейде осындай рухани жаңағы дәстүрлі іс-шаралар жиындардан кенже қалып жатады ғой дейді. Иә, ол кенже қалатын себебі олардың оған қарсылығынан емес, бәлки жалпы қазақ халқының жүрегіне осы салт дәстүрге деген махаббат, салт дәстүрдің маңыздылығына деген бір сенім дейміз бе, жоқ, оған деген бір қажеттілікті әлі жақсы сезіне алмай жатқандығы.
оған мүмкін себептердің біреуі біздің қазақтың тарихын жалпы қазақ халқы үйінде оқуды, соған қызығып оқуды әлі де аз көретіндігі. Яғни біздің қазақтың тарихы көп мынау блогерлеріміз, мынау кітап жазатын жазушыларымыз әлі де халыққа таныстырып айта алмай жатқандығы. Мысалы, ол айтпаса болмайтын шығар енді, өйткені біздің қазақтың салт дәстүрлері туралы біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан бірнеше кітаптар шығарды. Дін мен дәстүр деп керемет қазақтағы дәстүрлердің барлығын біртіндеп айтып өтіп кетті. Дегенменен бұл дін тарапынан жасалынған бір қадам болғанменен мен ойлаймын, енді мықты беделді тарихшыларымыз да осы туралы үн қатса екен, арнайы бір кәдімгі құжат болатындай, дәлел болып ұстанатындай жаңа дерек көздеріменен мақтап тұрып, мынау өскелең ұрпаққа біздің қазақ халқының дәстүрлерін, қазақ халқының тарихын бір елімізге тастап кететін осындай бір бай дүниелер жасалса екен деген тілегім бар. Сіздің ойыңызша осы қазіргі Қазақстан қоғамында жат діни ағымдарға қарсы тиімді күрес жүргізіліп жатыр білесіз, сәйкесінше. Бірақ енді негізгі қандай бір қағидаттар басшылық қаласыз осы ағымдармен алдын алу мәселесінде, немесе бір адамдарға, халыққа, немесе жастарға бір иммунитет қалыптастыру қажеттілікте, сауаттылық мәселесі, заң мәселесімен мүмкін бір теологиялық әдіс өзіңіз тараптарыңызда бір практикаңызда ұсынатын. Расында да енді шама жеткенше сол өзіңіз айтып өткен іс-шаралардың барлығын дерлік қолданыстан өтті. Оның барлығы әлде қолданыста, өйткені теологиялық іс-шаралар болсын, заңдық жаңағыдай құзыреттерді қолданып жатырмыз. Оның барлығына әсері бар. Соның себептерінен шығар қазіргі Қазақстанда осы жат ағым мәселесі әлде қайда бір байсалды бір дәрежеге түсті. Ондай бір қатты қоғамға өте қатты өршітіп, әсер беріп, жаңағыдай бұрынғы кездегідей жанұяларды қиратып, әуелі кейбір кездердегідей кісілер қолына қару алатындай дәрежеге жеткізілген жоқ. Құдайға шүкір, халықтың әуелі бұған деген ықыласы, мемлекетіміздің бұған деген көңіл бөлгендігі, мынау жұмылып жасалынған іс-шаралар, яғни бұл тек қана діни адамдардың мынау мешіттің ғана қызметі деп мешітке ғана тастап қоймай, бұл мәселені қоғам ретінде қалай қарағанымыз осы мәселелерді шешті. Сол үшін айтпағым, расында да халықтың арасында діни сауаттылықты әлі де күшейту керек. Біздің асыл дініміздің шекараларын дұрыс түсіндіре білу керек. Өйткені мына жастардың ішінде расында да біздің мына қазақы дәстүрімізді әлі де мына батысқа еліктеп, ол болады, молодежный максимализм дейміз ғой, мынау жастың албырттығы. Соның себептерінен ермешілдігіміз сыртқа білініп, кейін мынау батыстан, шығыстан келіп жатқан түрлі нәрселерге бұрылып кетіп жатамыз. Сол үшін дәстүрімізді жақсы қайта түсіндірмеге алсақ, оның жанында біздің мынау бабаларымыздан қалдырып кеткен дініміздің шекараларын жаңа дұрыс түсіндіре білсек, мынау ең қарапайымы 40 парыздың өзі. Мысалы, қазір көп адамдар соны көшеде тұр. Жай ғана социологиялық бір сұрақ қылып сұрасаңыз да көп адам біле бермейді. Ең қарапайымы, мысалы, мынау бабаларымыз кезінде мынау қампит беріп, тәтті қант беріп үйрететін. Сен кімсің? Мен мұсылманмын. Сен мұсылмандығыңа қандай дәлелің бар? Десе, мен мұсылмандығыма дәлелім бар. Онда менің күмәнім бар десе, күмәніңе жауабым бар деген сияқты бір әсем бір сұхбаттар жаттататын балаларға аталарымыз. Мысалы, осы аталардың мектебі, әжелердің мектебі қалып баратқандай, әжелер мысалы балаларына кешке жатарда ля иляха иллалланы айтып жат, бір Аллаға сыйынып жат деп. Мысалы, бір аятымыз айтпақшы, бір Аллаға сыйынып деп іс бастауды үйретуі, осының барлығы Құдайға тапсырып, тәуекел ерісі деп шынайы жаңағыдай ер азаматты шешім қабылдауға үйретуі, осының барлығы кейде бізде кенжелеп қалып жатқан сияқты. Айтпағым, жалпы мынау халықтың арасындағы осы біздің діни сауатсыздығымыз әлі де басым. Сол үшін көп адамдар
діни сауаттануды әлі де интернеттен деп ойлайды, сөйтеді де интернет желілерінен түрлі жаңағыдай енді қазір тіл білу деген жақсы ғой, ағылшын тілін біліп жатыр, араб тілін үйреніп жатыр, орыс тілін үйреніп жатыр. Осы орыс тілдерінде болсын, ағылшын тілдерінде болсын, мынау дінді насихат қылып жатқан кейбір парақшалар біздің дәстүрге сай емес нүктелерді қозғап қалып жатады. Жастарымыз бұларды естіп алып, дінімізді, асыл бабаларымыздың ұстанған жолынан тайқып та әсіре діншілдікке ұрынып жатқанын байқаймыз. Сол үшін айтатыным, мынау біздің бабаларымыздың дінін бірінші дұрыстап насихаттай білсек, екіншіден әлбетте осы теолог мамандарымызды, халықпен жұмысты, әсіресе сол кері кетіп бара жатқан жастар жұмыстарын тағы да бір жаңа заманға сай өңдей білсек, әрі осы тұста жастарға арналған орталықтарды қайта жандандырып, сол жастар орталығының жанында осы адамдар өзінің руханиятын байытатындай мүмкіншілікті кішкентай тудырып қойсақ деген ниеттерім бар. Дәл осы мәселен қазір таңдағы осы теологиялық әдістермен, заңнамамен де басқамен де жүргізіп жатқан іс-әрекеттердің өзінде кейбір азаматтар жаңағы радикалды, ақиқатында радикалды көзқарасты қалып қойып жатады. Белгілі бір сенімнің жақтаушы ретінде ғана емес, радикалды көзқарасты қалып қойып жатады. Мүмкін бір жаңа сол жерде бір мамандар тарапынан, қоғам тарапынан, заңдылық тарапынан қандай да бір маңызды тұстарды ескеріс қалдырып жатырмыз. Жоқ, біз ол халық болғаннан кейін, енді мынау біріншіден еркіндік болады бір белгілі бір дәрежеде. Екіншіден мынау қазір интернет желісі деген бар. Оны мүлде бұғаттап тастап, біз қараңғы тас дәуірге қайтып көше алмаймыз. Жастарымыз жан-жақтарға сапарға шығады, жұмыс сапарымен, оқу сапарымен шығады. Осындай жағдайда да біз олардың бәрін тыйып тастап, баяғы совет мемлекеті сияқты жаңағыдай байлап ұстап отыра алмаймыз. Сондықтан ол сыртқа қарай шыққаннан кейін жастарымыз және де мынау интернет арқылы да сол сырттың мынау қазір информациялық әлем болып кетті ғой. Информацияның соңынан жетіп үлгере алмайтындай дәрежеде бір күннің ішінде бір адам егер кете алмайтындай қазір информация келеді. Оның бәрі стресс беріп жатыр. Осының тұстарында әлбетте осы себептердің және де басқа да себептердің әсерінен жастарымыз кейде арасында да осынау радикалдық көзқарасқа бейім болып қалады. Ол тек қана бұл біздің ішкі қателіктеріміз деп айта алмаймын, бұл сыртқы факторлардан да келеді. Өйткені кейбір расында да пиғылы жаман қауымдастықтар, сондай ұжымдар бар. Соларда мынау дұрыс емес ақпараттар біздің қазақ елі туралы, біздің Қазақстанның мынау асыл дініміздің бұрмалап көрсеткісі келіп, дәстүрімізді, тарихымызды бұрмалағысы келіп, саясатымызға шейін жамандап жатқаннан кейін әлбетте кейбіреулер соны естіп, сол ақпаратқа, сол тұзақтарға түсіп қалып жатады. Сол үшін айтпағым, негізі жастарымызға мынау интернет сауаттылығын дұрыс үйреткеніміз дұрыс сияқты. Яғни сол туралы кішкентай мәлімет берсе екен жастарға. Интернет бұл білім ордасы емес екендігін, интернетке кірудің өзінің мәдениеті бар екендігін, ол жер тек қана көңіл көтерумен емес, бәлки осы негізі пайдалы өткізу әрекет жасасаңыз, уақытыңызды сонымен жоғалтпастан алға қарай өз өзіңізді сөйлейтіндей дәрежеге жеткізсеңіз екен дегім келеді. Бұл тек қана дін мәселесін емес, жалпы өмір қағидатына сіңетіндей қылып көрсетсек. Өйткені мына радикалдық бағыттардың көпшілігін қазір мониторингтен өткізіп отырсақ, мынау Қазақстандағы олардың уағыз ошақтары ондай бір белсенді қатты жұмыс істеп жатқан жоқ. Осы діни радикализмді. Бәлки көпшілік нәрсе сырттан келуде. Ал енді сырттан келсек, сырттың есігін бәрін біз жауып қоя алмаймыз. Заман талабы, жастарымыз даму керек, мемлекет араласу керек жан-жақпен, халқымыз сапарға шығу керек, жаңа жұмыс сапары, оқу сапары дегендей. Ал енді біз оның бәрінен тыя алмаймыз. Оның бәрін қадағалап отырған арнайы органдар да бар шығар, дегенменен олар да жұмысын атқарып жатыр. Әйтсе де мынау келетін қауіп келеді, оның алдын алу шараларының біреуі расында да жастарымызға сауаттандырып ескертіп отыру қайта-қайта.
ақиқатында енді саяси мәселелер қозғалып жатқан саяси сахнада дінді қолдану, әрине ол жастардың ғаламтордағы былайша айтқан кезде анализ жасау қабілетін арттыру қажет деп ойлаймыз. Бірінші кезекте ол енді әрине діни сауаттылықты арттыру бірден бір сүзгі ойлап қаратын шығар. Енді осы подкастты тыңдаушыларға қандай да бір ақыл кеңес немесе бір рухани тілек айтып өтсеңіз енді өз тарапыңыздан. Жалпы мынау дін мәселесінде жұмыс жасап жүргеннен кейін бірінші орында сол дін ұстану бағыты жайлы айтпақ бір кеңесім. Бізде мынандай нәрсе бар ғой, енді мысалы бір кішкентай сәби бала өсіп келе жатқаннан мысалы біз кейде қолына от ұстама, ананы ұстама, мынаны ұстама деп тыйым саламыз, бірақ ол тыйым салу ол баланы қауіп қатерден сақтайды деген ойды түсінеміз. Бірақ ол қате пікір, бәлки сол нәрселерді дұрыс қолдануды үйреткен сауатын ашқан жақсы ғой. Мысалы от ұстаудың өзінің андай техникалық қауіпсіздігі дейді ғой, соны қауіпсіздігін үйретсек, мысалы қазіргі түрлі электронды құралдардың қауіпсіздіктері, мынау үйдегі энергия көздерінен келіп жатқан бір қауіптер, от сумен қауіп, соның бәрі баланы сауаттандырғандай. Тіпті бала мектепке бармай, сыртқа шықпай тұрмай, сол кезде де біз жол қауіпсіздігін үйретеміз. Байлап ұстап отырмаймыз ғой, немесе жаңағы әрдайым баламыздың жанында бола бермейміз. Дәл сол сияқты мынау дін мәселесінде де оны дінді дұрыс ұстануды, соның ішіндегі қауіпті тұстарын айтып, жаңағыдай дұрыс қолдануды халыққа насихаттасақ екен. Яғни бізде кейде шашал десе басылатын азаматтарымыз бар. Біреулер жаңа осы діннен қауіп төніп жатыр десе, онда мешіттердің бәрін жауып тастайық. Жаңағыдегі дін дегеніміз апиын деп кезіндегі совет өкіметінен кетіп қалған бір әбден көнеріп, тозығы жетіп, ол өмірдің қолданысынан дында жаңа пайдасын көрмеген, тарихтың тезінен өтіп кеткен, әбден сыннан өте алмаған дүниелерді қайта ұсынып жатқан азаматтарымыз көріп қарның ашады. Сондықтан айтпағым, негізгі нәрсе бұл шынайы өзіңіз айтпақшы діни сауаттылықты арттыра отырып, осы дінді дұрыс ұстануды үйрету, яғни дұрыс өмірге қолдану практикалық жүзінде. Яғни дін саған осы өмірдегі практикаңда не беру керек, сен одан не күтесің деп, осы практикалық өмірде қолдану әдістерін күнделікті өміріміздегі орнын жастарымызға көрсете білсек, ол бір. Екінші нүкте, мынау радикализм дейміз, басқа дейміз. Бұның барлық себептерін біреу кейде мынау жастарымыздың кейде қоғамына алшақтап қалғандығы және психологиялық қолдаудан, өзінің ата-анасынан психологиялық қолдау тауылмай қалып жатқандығынан болады. Сондықтан айтатын мынау ата-аналарға баласының дос таңдауына да, мынау өмірлік көзқарасына да көңіл бөлсе екен. Өйткені жаңағыдегі осының себептерінен адамдар дос іздеп отыр, кері бағыттағы азаматтарға жолығып қалып жатады. Ол тек қана жаңа діни емес, Құдай сақтасын, кейде осындай лудоманияға, кейде мынау Құдай сақтасын, біздің Қазақстанда бұл да өте ауыр дерттердің біреуі мынау нашақорлық, наркотик. Соның ішінде небір қауіпті қазір наркотиктер шығып кеткендігі, оны кейбір дәрігерлер емдей алмайтындай дәрежеде қауіпті осындай есірткілер келіп жатыр. Осы есірткіге бейім болып кетеді. Сондықтан бұл көп адамдар ойлайды ғой, мешіттен қауіп келіп жатыр. Жоқ, керісінше мен жариялап айта аламын, мешіттердің барлығында имамдарымыз толыққанды аттестациядан уақыт-уақытымен өтіп тұрады. Ол жерде видеокамералар тұр, ол жерде кәдімгі толыққанды ешкімнің уағызы бекерден бекер айтылмайды. Тек қана сауатты адам, ол уағызы айтылатын тақырыбы барлығы белгілі болатын, сол жерге жақсы, өте мықты, білікті адам келіп қана сабақ бере алады. Және де мешіттегі кітаптардың барлығы қайта-қайта тексеруден өтіп тұрады. Ол жерде жаңағыдегі дұрыс емес кітаптар болмай қалсын, жаңағыдегі кейбіреулер парақша тастап кетуі мүмкін шығар. Сондай нәрсе мүмкіндіктердің бәрін алдын алу шаралары бізде мешіттерімізде толық жүргізіледі. Сондықтан мешіт жаңа құлшылық ғибадатқа толыққанды қауіпсіздіктен өткен сондай бір рухани орталықтар. Ал солардың керісінше мынау спорт орталықтары, немесе мына жастардың жиналатын басқа да орталықтар осындай
істерден қауіпсіздікті ұстанып жатыр, алды деп айта алмаймын, қараусыз қалып кетеді. Яғни мен кейде естіп те қалам, сондай бір жастардың кейбір орталықтары жаңағыдай мысалы туризм немесе бір тіл үйрену басқа деген сылтауды алып, соның ішінде дін үйреніп қалып жататындығын байқап қаламыз. Кейде соның ішінде жаңағыдай бір бізге мүлде біздің қазаққа келмейтін діни қағидаттар түсіндіріп, жаңағыдай бір қазақ ұстанбаған діндерді алып келіп, көнеріп кеткен бір пікірлерді жастарымызды адастыру бағытында ма білмеймін, өзі немесе сол бағытты өзі дұрыстамаған адамдар сол жерге қоғамға келіп, қоғамдық орындарда осындай нәрселер түсініп жатқанына кейде дабыл қағып жатып қалады. Сондықтан айтатыным ата-аналарға, ол балаларыңыздың мешітке баруынан емес, бәлки барлық жерде, қоғамдық орындарда, спорт секцияларында, кітапханаларда, немесе жаңағыдай тіпті ойын сауық орталықтарында барған кезінде балалардың кіммен араласып жатқанын, қандай нәрсе көріп жатқанын, тіпті интернеттегі көп көретін видеоларын, көп көретін ақпараттарын бір мезгіл кішкентай ой бөлісіп, ашық сөйлесіп, ата-ана қараған жақсы. Ол контроль деген көп ата-ана кейде дұрыс түсінбейді. Контрольді ойлайды, мен баламды контрольда ұстау керек, яғни толық қадағалап ұстап отыруым керек дейді де, баласының бар жағын жауып тастайды. Ол керісінше баладан қарсылық тудырып, жанұя мәселесін дегі проблемалар қалып беріп соғады. Сол үшін айтатыным ата-аналарға контроль деген нәрсені дұрыс түсіну керек. Яғни ол бала өз-өзін басын алып жүретіндей, жеке өзінің ой пікірі болатын, жеке өзінің қалауы болатындай дәрежеде өсіруіміз керек, еркін. Бірақ сол еркіндіктің ішінде әлбетте еркіндік деген ұғымды да түсіндіру керек. Яғни Әл-Фараби бабамыз айтқандай, менің еркіндігім сенің еркіндігіңнің шекарасының жанында бітеді деген әдемі ереже бар. Қараңызшы, яғни еркіндік деп менің сөз сөйлеуім бәрібір де біреудің ар-намысына тию, менің қолымнан қалаған нәрсемді істеймін деп екінші бір адамның өмірлік бір сондай шекараларына кіріп кету қателік болып саналады. Сол үшін балаларымызды осы еркіндік қағидасында дұрыс түсіндіріп, ата-ана да сол еркіндікті өзі де ұстанғаны дұрыс. Яғни баласымен еркін сөйлесуді, ішіндегі ойын ашық айтуды, және баласына сол дін таңдауда да, ақыл ой таңдауда да қазірден үйретіп, ертең 18-ге келгенде бала өз өмірін алып жүретіндей дәрежеде кететінін қазір мына балаға кезінен соған алып барғандығы дұрысырақ болады екен. Керемет. Енді айтып жатқан ақпараттарыңыздан біліп жатырмыз, білеміз, бірақ мән беру дәрежесінде бізде проблема бар екенін қоғамдағы. Ал құрметті көрермен, бүгін енді осы сұхбатымыз сұрақтарымыз осымен аяқталды. Келгеніңізге, қонақ болғаныңызға үлкен рахмет. Алдағы уақытта айтылған ақпараттарыңыз, берген ілімдеріңіз барша қоғам мүшесіне, әрбір азаматқа ел дүниесіне пайдасы болады деген ойдамын. Енді Арман ұстаз туралы не айтуға болады, өте керемет азамат. Бастапқыда енді біздің қоғамымызда жасы болсын, кәрісі болсын, қазіргі таңда осы кері ағымның соңына кетіп қалмауына бастапқыдан бастап сол бір тәуелсіздіктен бері қарай қоғамның рухани қажеттілігін қамтамасыз етуші азаматтардың бірі. Енді жалпылама асыра сілтеушілік емес шығар. Бұрынырақ ойлайтынбыз, енді көптеп әзілді бір театрларда естиміз ғой, асылдың сынығы деген қандай бір сипаттағы азаматтар бар деп. Әрине әрине ол қасиетті, ол сипатта тәнеге көреміз. Сізге үлкен рахмет. Ал құрметті көрермендер, баршаларыңызға осы алған ілімді алдағы уақытта амал етіп, осы биік таспанымызды әрмен қарай ұстап жүре алатындай халде болатынбыз деген ойдамын. Қош, сау саламатта болыңыздар.